Биылғы жылдың 2-ші 90-да облыстағы бір қызметкердің орташа жалақысы 289593 теңгені құрап отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 8,1%-ға өскен. Тиісінше азық-түлік бағасы да бір шама көтерілген. Бұл туралы бүгін өткен брифингте облыстық статистика департаментінің басшысы мәлімдеді. Спикер сондай-ақ облыста жоғары жалақы алатын сала қызметкерлерін де атап өтті. Мәселен, кеме жүргізушілерінің жалақысы 747 000 теңге болса, төмен айлық алатындар ауыл шаруашылығы саласының мамандары. Олардың жалақысы 62 000 теңге. Ал Жаңаөзен қаласы әкімдігі қызметкерлерінің жалақысы 431 000 теңге екен. Ал азық-түлік бағасына келер болсақ, нан мен жарма өнімдері 0,6, макарон өнімі 0,1, ет пен құс 1,1, балық теңіз өнімдері 1,3%-ға көтерілсе, керісінше, бағасы төмендеген азық-түлік түрлері де бар екен. Мәселен, құм шекер 1,4%-ға, ал көкөністер 1,7%-ға төмендеген. Ал күнкөріс деңгейі адам басына шаққанда 39 354 теңгені құрап отыр. Бүгінгі таңда біз қаладағы 8 супермаркеттегі тауарларды қадағалаймыз. Онда әкелінетін ет өнімдері көбінесе мұздатылған күйде болады. Өткен аймен салыстырғанда ет өнімінің бағасы тағы да көтерілді. Негізінен жылқы, сыйыр, шошқа еттерінің бағасы көтерілген. Базарларды қадағаламаймыз. Тек онда сатылатын кейбір ет өнімдерінің бағасын тексеріп отырамыз.